Адам денесінің басым бөлігі ақуыздан тұрады. Сондықтан біз бұлшық етіміздің тез өсуін қалайтын болсақ, ауыр жаттығулар кезінде құрамында ақуызы мол тағамдарды қолданған жөн. Тәулігіне дене салмағының бір келісіне 2 грамм ақуыз қолдану керек. Сол себепті де көпшілік протеинді пайдаланады. Әрбір ер азамат тіпті қазіргі таңда қыздар да дене бітімінің әдемі болғанын қалайды. Сол үшін арнайы жаттығу залдарына барып, зілдей темірлерді бойынан асырады. Алайда кей жағдайларда бәрі біз ойлағандай болмай шығады. Осы тұста көбі спорттық протеинді қолданады. Алайда мұның пайдасы мен зияны жағын бірі білсе, бірі білмей жатады. На многих продуктах пишут, вот чего только, чего хотят. Көптеген тауарларда түсініксіз нәрселерді жазып қояды. Сыртын әдемі етіп әрлеп тастайды. Мұндай жарнамаға еріп кетпеңіздер. Өндірушіге мұқият назар салыңыз. Құрамында ақуызы 36%-дан аспауы тиіс. Және құрамында басқа да сіз түсінбейтін заттар болса, бас тартқан абзал. Мұндай қадамға барарда міндетті түрде маманның кеңесіне жүгініңіз. Себебі спорттық тағамды жаңадан ішіп бастап жатқандықтан оның мөлшерін шектен тыс асырып жіберсе де зиян екенін естен шығармаған абзал. Бұл қоспаны шер алдында дайындалу жолына да назар салыңыз. Это добавки. Протеин ұнтағын сумен немесе сүтпен араластыру керек. Дұрысы сүт, себебі онда ақуыз көп. Арнайы қасықпен бір қасықты шейкерге, яғни құтыға салып, 300 миллиграмм сүт құйып, жақсылап шайқаймыз. Содан кейін барып жаттығу алдында ішуге болады. Ауыр жаттығулар жасағанда адам дұрыс тамақтануы және уақытылы ұйықтауы керек. Бұлшық етіңіз өсіп, дене бітіміңіз тартымды болсын десеңіз, осылар маңызды екенін естен шығармаған жөн. Сонда да бұл протеиндер табиғи болмағандықтан 100% пайдалы деуге сену қиын. Таңдау өзіңізде.